Елбасы әрқашан еліміздің дамуына үлкен серпін беріп отырады. Сол бір серпіннің нәтижесі Нұрлы жер бағдарламасы. Аталмыш бағдарламаны жүзеге асыруда облысымыздың Жәнібек ауданы жемісті еңбек етуде. Тұрғын үй құрылысы бағытындағы тыңғылықты жұмыстардың нәтижесі кірер жолдың бойында бой көтерген әдемі үйлер. Өткен сенбіде Жәнібек ауданының 95 жылдығы аталып өтіліп, мереке қарсаңында 24 шаңырақ шаттыққа толы қоныс тойын тойлады. Жәнібектіктердің қуанышын бөлісіп келген әріптесім Шарипа Жұмабайқызы ауданда атқарылып жатқан жүйелі жұмыстардың да куәсі болып қайтты. Жәнібек тұрғын үй құрылысының қарқыны жөнінен облыс бойынша көш басында тұрған аудандардың бірі. Тұрғындарды қолжетімді баспанамен қамтамасыз ету басым бағыттың бірі екенін ескере отыра, Шалғай ауданда аталған сала аясында атқарылып жатқан жұмыстарда аз емес. Ауданның мерейлі күн аясында 3 пәтерлік 8 үйдің кілттері табыс етілген. Қоныс той иелерінің қуаныштарында шек жоқ. Халықтың қуанышында шек жоқ. Әрине, бұл елбасының нұрлы жер бағдарламасының жемісі, жетістігі. Отбасымыз бен қуаныштымыз. Барлық ауыл тұрғындарына баспанаға ие болған құтты, берекелі, мерекелі қоныс болсын деймін. Тек шаттықтың шаңырағы болсын. Өз үйім, өлең төсегім, баспанаға ие болу бақыты бұйырғандардың бірі Тайыр ауылынан көшіп келген Ақсұлу Төреғалиеваның отбасы. Отағасы өмірден озып, өзі екінші топ мүгедегі болғанымен бала шағасын өсіріп, өндіріп отырған ана енді ертеңіне алаңдамайтынын айтады. Құтты ұямызды әлі де өсіп, өнеміз, мен өте қуаныштымын. Бұның бәрі елбасының арқасы дейді. Жаңа пәтерлер кезекте тұрған отбасыларға жалға беріліп отыр. Көпшіліктің қуанышына ортақтасып, қоныс той иелерін құттықтаған басшылық алдағы келер жылы да құрылыс нысандары еселене түседі дейді. Елбасымыздың үлкен қолдауымен серпін берген Нұрлы жер бағдарламасы жалпы Қазақстан өңірінде елімізде үлкен өзінің нәтижесін көрсетіп жатыр. Сол елбасының бекіткен бағдарламасының арқасында ауданымызда бүгін ұлттық қордан және республикалық бюджеттен қаражат бөлініп 104 пәтер, яғни 48 үй, 3 пәтерлі 48 үй салынып жатыр. Соның бүгін 8 үйі бітіп, ауданымыздың тұрғындары өз үйлерін алды. Нұрлы жер бағдарламасымен бекітіліп салынған үйлер, бір пәтердің шаршы метрі 53 шаршы метр, жалпы бір үйдің ауданы 160 шаршы метр құрайды. Құрылыстың мердігері символ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі барлық талапқа сай инфрақұрылыммен қамтылған тұрғын үйлер құрылысының жалпы құны 145 миллион 515 мың теңгені құрап, жергілікті тұрғындардан 22 адамды жұмыспен қамтып отыр. Шарипа Жұмабайқызы, Ербол Меңдіғалиев, Ұшқын Ғазезов, Нұржан Ғимыранов, Қазақстан, Орал.